Жалпы мен айтар едім, біздің қазақтың әйелдерінде мықты әйел жоқ. Біздің қазақтың әйелдерінде шыдамды әйел жоқ. Ешқандай ұлтта басқа білмеймін енді мен. Өйткені біздің тарихқа үңілетін болсақ, біздің аналарымыз атқа да шапқан, қолына найзаны да ұстаған. Жауға да шапқан, үйде де баланды туған. Біздің қазақта ғана осындай мақалдар. Ана бір қолымен әлем тербетеді, бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлем тербетеді дейді. Ол әлем тербетудің мағынасы сол. Жаңағы қазір наука, философия, бір бәле деген наукалар айтып жатыр ғой. Ақылды әйелдерге үйленіңдер, ұрпақтарың ақылды болса деген сияқты мен айтады. Оны біздің қазақ ала баяғыда айтып кеткен. Анасына қарап қызын ал дейді. Біздің аналарымыз мықты болған. Жауды да ана тоқтатқан. Бір сөзімен.